атырауда 17 қабатты үйдің лифтісі құлап 39 жазар жасар жұмысшы қаза тағы бір адам ауыр халде, ауыр ауруханаға жеткізілді екеуі де алматы облысының тұрғындары оқиға ардагер тұрғын үй лифтіні жөндеу кезінде болды жедел саты кабинасы 15-ші қабаттан бірінші қабатқа құлаған қазір қылмыстық сұқыз қалды. тергеп тексеру амалдары жүргізіліп жатыр бір мың туған азамат облыстық аурухананың жансақтау бөлімінде ауыр халде жатыр травматикалық шок бірнеше сынықтар және түрлі жарақаттар алған қазір отаға дайындалуда операциядан кейін реанимация бөлімшесінде дәрігерлердің бақылауында болады